Қазіргі нарықты заманда әкенің ролін, әкенің институтын нығайту ең бірінші мақсат. Ол ақыл кеңес ретінде әкелер көбінесе балаларға уақыт бөлу. Қазіргі заманға сай ғаламторда көбінесе балаларымыз содан үзілмей отырады. Еңбек жағынан көбінесе әсер салса, онда біздің балаларымыз тәрбиелі, өзінің елін, ұлтын сүйетін келешекте жақсы атана болу болады деп мен сенемін. Жалпы қазіргі уақытта әкелер одағы, әкелер белсенді жұмыс атқарып жатыр. Оның үлкен керемет нәтижелері бар. Үлкен форумдар өтті. Орта жоғарғы білім ордаларында, мектептерде қазір әкелер клубтары жұмыс істеп жатыр. Ең бірінші біздің мақсатымыз әкелерді сол іс-шараға белсенді қатысу үшін біз шақырамыз. Қазіргі уақытта биылдан бастап біздің әкелер күні бар, аналар күні бар, жуырда семья күні болды. Сол себептен қазіргі уақытта белсенді барлық бірлестік қоғамдар сол жұмысты атқарып жатыр. Көбінесе біз еңбекке балаларымызды тарту керек. Келешекте біздердің манаға атана, әже, ата институтын нығайту біздің қазіргі уақытта мақсатымыз.